Армысыздар көрермен, қарыссыз өмір бақытпен тең. Шыны керек, кредитсіз адам саусақпен санарлық. Бас-басына несие алып, үстеме түгілі негізгі қарызын төле алмай жатқандар жайын жақсы білеміз. Кредит алмаса тағы болмайды. Тапқан таянғаны бір айдан келесі айға жеткізуге бірінің шамасы келсе, екіншінің шамасы келмей жататыны тағы бар. Бірақ кейде несиені алудың да өз жөні барын ұмытып жатамыз. Бір кредитке кірген соң, оның абыроймен төленгенін тілеп отырамыз. Шыны керек, кейде алған кредит тегін келген дүниедей шашып жіберетіндерде кездеседі. Бұл өтірік емес. Дегенмен, биыл халықты несиеден құтқарудың амалы жасалып жатыр. Тарқатып көрейік, ендеше кеттік. Биыл үкімет халықты кредит күрмеуінен шығаруға бағытталған жақсы бастама көтерді. Жазда біраз адамның қарызы жабылып, арқа кеңге салынған білеміз. Президенттің осыған қатысты тапсырмасы жайында бүгін тағы да жаңалықты естіп қалдық. Жаңа жылға дейін 57 000 азаматтың кредитін жеңілдетуге тапсырма беріліпті. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов мырза мәлімдегендей, осыған дейін 5 категория бойынша азаматтарға кредиттік жеңілдік ұсынылған. Жазда басталған бұл қолдау негізі бір реттік акция болған. Сол кезде біраз адам несиесінің қандай да бір бөлігін мемлекет төлеген жарыса жазғанын білеміз. Акция 5-ші қыркүйекте аяқталды. Дегенмен, халыққа мұндай акцияның әжептеуір қолдау екенін естіп, жаңа жылға дейін жалғасатынды айтыпты. Енді осы жұмысқа 9,4 миллиард теңге қарастырылып жатыр екен. Министр мырза кредитті жабуда азаматтардың құжаттарына қатысты біраз әбігерге түскенде жасырмады. Көп жағдайда азаматтардың туыстығын растайтын құжаттарды түгендеуде айтарлықтай жұмыс жасалғанын айтты. Шыны керек, құжатқа келгенде кейде салғырттық танытып жатамыз. Егер барлығын уақытылы жасап отырсақ, керек кезде ұсына қоятын жақсы түсінеміз. Бірақ өзімізге келгенде ертеңге салынып жататынымыз бар енді. Бұл жұмыстар 1 қарашаға дейін аяқталып, қажетті құжаттар орнына толтырылыпты. Естеріңізге салсақ, шілдеде президент жарлығымен көп балалы аналар, асыраушысынан айырылған отбасы, мүмкіндігі шектеулі балалары бар отбасы, 18 жастан асқан туғаннан мүмкіндігі шектеулі азаматтарға, жетім балалармен мемлекеттен әлеуметтік көмек алып отыратындарға жеңілдік беру қарастырылғанда. Статистикаға көз жүгіртейік. Акция басталғанда Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі жалпы елімізде 345 000-нан астам көп балалы отбасы тіркелгенін айтқан. Сондай-ақ 170 000-ға жуық отбасы асыраушысынан айырылғандар, 98 000-нан аса отбасында 18 жастан асқан туа біте мүмкіндігі шектеулі азаматтар барын және мүмкіндігі шектеулі балаларды бағып қағып отырғандар, ал әлеуметтік көмек берілуге 282 000-нан астам отбасы бар екенін айтып еді. Сонымен қатар, балалар үйінде 5 000-нан астам бала тәрбиеленуде, ал 17 000-нан астам жас өспірім бүгінде асырап алушылар қамқорында, 2 000-нан астам жеткіншек патронаттық тәрбиеде екен. Кредиттік жеңілдіктерге үлгі үшін несие қарызы 2019 жылғы 1 шілдеге дейін 3 миллион теңгеден аспауы тиіс. Әр кредитте өтелетін сома 300 000 теңге көлемінде екен. Алғашқы қарқында 500 000-нан астам азаматтың кредитіне жеңілдік жасалғаны туралы оқыдық. Ол кезде ел бюджетінен 106 миллиард теңге шамасында ақша бөлінген болатын. Бірақ көмекке зәру адамдардың кредиттік жеңілдікке жете алмай қалғанын айтқандар қарасы да өте көп болды. Енді президенттің осы тапсырмасы арқылы көмекке мұқтаж 57 000 адам кредитін жауып, арқасы бір кеңіп қалса, разы болар азамат саны көп болары сөзсіз.